Ревью бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Нұрлан Батыровтың көптен күткен «Безумная женщина» фильмі көрерменмен қауышуға әзір. Алайда Айжан Байзақованың кесірінен картинаны таспалауда түрлі қиындықтар туындаған көрінеді. Ару тағы не бүлдірді? Жауабын Мәдина Дәулетқызы біліп көрді. Дәл қазір күллі отандық вайнерлер кинотеатрға жиналды. Қанша дегенмен интернет жұлдыздары үшін тарихи сәт. Нұрлан Батыров 1,5 сағаттық вайн ел назарына ұсынбақ. Олай болса, бас кейіпкермен тілдесіп көрейік. Барлығы менің фильмімді 1,5 сағаттық вайн деп әжуалай берсін. Себебі расымен де біз лентада вайн атмосферасын сақтауға тырыстық. Яғни ол бірнеше вайн сынды блоктардан құралған. Такая милая. Засунь себе в одно место эту сдачу. Бұдан кейін мен қорқынышты фильм түсіргім келеді. Бірінші картинаммен салыстырғанда 1000 есе үрейлі болады. Бәрі алда. Нұрлан Батыров айтты жаңа, тағы бір қорқынышты фильм түсірем деп. Сіз шақырды ма фильмге? Жоқ, ондай шақырған жоқ. Неліктен? Ну, түсіргісі келмейтін шығар мен. Неліктен түсіргісі келмейді? Енді білмеймін. Бүмкін әлде болашақта шақыратын шығар. Жарайды. Кастингтен өтсем, әрине. Ал енді бүгінгі картинаға келетін болсақ, сіз онда қандай рөлдесіз? Мен кейіпкерім былай бір сөзбен айтсақ реалист. Шыны керек, бастапқы кезеңде біз өзіміз осы «Безумная женщина» кейіпкермен бірге вайн түсірген кезде, мен өзім де сондай болдым. Қайда, не үшін Нұрлан қойшы ол деген дұрыс емес қой деп. Дәл осылай кішігірім вайннан басталған кинокартинада «Безумная женщинаға», яғни өз-өзіне ғашық болған Нұрланның хикаясы баяндалады. Лентада Айжан Байзақова Батыровтың экс-ғашығы кейпінде. Алайда атышулы арудың кесірінен фильм көрерменге жол тартпай қалуы да мүмкін еді. Түсірілім кезінде Байзақова Италияға кету керек болған. Сол қайтып келетін күнге келе алмады. Өйткені Италияның аэропортында забастовка болып, екі-үш күн самолет уақытында ұшып келмеді. Бүгінгі кеше ол кісі көрінбейді, неліктен? Кішкентай бөпесі бар, мүмкіндігім болса келем деген. Есесіне продюсердің пікірінше тұңғыш рет вайнерлермен ортақ алаңнан табылған Гүлнәз Жоланова ең жауапты актриса. Гүлнәз, енді 1,5 сағаттық вайнға түсу қалай екен? Енді бұл ұсыныс Нұрланның өзінен түскен болады. Нұрлан досым болғандықтан аз-маз болса да енді түсуге өзімнің рұқсатымды бердім. Айтпақшы, аталмыш картина «Безумная женщинаның» халықпен қоштасуы. Фильмнен соң Батыров бұдан былай күлкілі әйел туралы түсіруді тоқтатпақ.